Selam açıklarım, kıymetli studentler. Kazakistan'ın yana zaman tarihi perni boyunca ders sabahlarımızı oradan sıramız. Bugünkü ders sabahının takırıbı 18. 19. asırlardağı Kazak dalası köç aymaklarının özara karmatmaş düyesinde deyip ataladı. Bugün 2. ders Karalat meseleler, Ağlay Han және оның ел тыныштығы жолындағы іс-әрекеттері келесі 18-ші ғасырдың екінші жартысындағы саясаты және оның ерекшеліктері. Дәріс мақсаты Ағлай ханның ішкі сыртқы саясатының әсіресе сыртқы саясатының ерекшеліктерін ашу болып табылады. Әдебиеттер Biz tomda Kazakistan tarihinin üçüncü tomun. Jana jene kazıgı zaman Kazakistan tarihi okuluğu 2016 yılı jarıp körgen Bima Kanova'nın Kazakistan'ın jana zaman tarihi 2015 yılı jarıp körgen. Yani sonumen katar Silavus'ta internet resursları arkalı belgilengen Әдебиеттер тізімдері бар. Сол әдебиеттерді қарауды ұсынамыз. Жалпы Абылай хан туралы қазақ халқының ішінде көптеген дастандар, аңыз әңгімелер, өлең жырлар, тарихи деректер мен зерттеулер молынан бар деп айтуға болады. Абылай ханды еске алғанда біз оны батыр, орта жүздің сұлтаны, кейінгі кездері орта жүз және бүкіл қазақ халқын біріктірген қазақ хандығының ұлы ханы есебінде білеміз. Сондай-ақ Абылай ханның саяси қайраткер, ақылды қолбасшы, дарынды мәмлегер, күйші екенін де айтып өткеніміз жөн. Абылай ханның бүкіл өмірі қазақ халқы бостандығы егемендігі үшін өтті. Шоқан Уәли хан қазақ жерінде Абылайдың даңқы аса зор. Абылай заманы оларда қазақтың ерлік заманы болып саналады деп жазған еді. Шындығында жоғарыда айтып өткендей Абылай ханның өмірі кескілескен шайқастар, қақтығыстар үстінде өтті. Бұл тартыстардың барлығының түп мәнінде елдің бостандығы, егемендігі жатқандығы мәлім. Абылай ханның жалпы өмір баянына кеңінен тоқталудың қажеті жоқ деп есептейміз. Өйткені бұл жөнінде мектепте я болмаса түрлі ақпарат көздерінен теледидар бар, интернет ресурстар бар, бұл жөнінде толығынан біледі деп есептейміз. Дегенмен Абылайдың шынаты Әбіл Мансұр екендігін айтуымыз керек. Ол 1711 жылы әкесі Көркем Уәли Түркістанда сұлтан болып тұрған кезде дүниеге келген. Бұл кезең өздеріңізге белгілі қазақ халқы үшін өте қауіпті ауыр кезең еді. Үш айдаһардың, үш алпауыт елдің, яғни Жоңғария, Қытай, Ресей ортасында тұрған қазақ мемлекетінің жойылып кету қауіпі де болғаны рас. Қытай мен Ресей жоңғарларды қазақ жеріне айдап салып отырды. Сол кезде қалыптасқан Ақтабан шұбырынды алқа көл сұлама жылдары Абылай 12 жасында жауынгерлердің қатарына қосылады. Ал 22 жасында батыр қолбасшы ретінде танылады. 18-ші ғасырдың орта шенінде қазақ елін жаулардан қорғау үшін Абылай Ресеймен және Қытаймен татулық достық қатынас сақтап, олардың қолдауы арқасында
Жоңғар басқыншылығын талқандауды жөн көреді. Сол кезеңдегі ең ірі қауіп жоңғарлардың басқыншылығы екенін түсінеді. 1740 жылы жылғы шайқаста Абылай қазақ жауынгерлерінің тікелей қолбасшысы болады және жоңғарларға қатты соққы береді. Жоңғарлар көп шығынға ұшырап кейін шегінуге мәжбүр болады. Міне осы іс-әрекетімен Абылай көрші мемлекеттерге Қазақ хандығының біртұтас ел екендігін көрсете алды. Абылай Сұлтан бұл кезде қазақтардың тұтастығын, мемлекеттің егемендігін, тәуелсіздігін сақтап қалу жолында көптеген әрекеттерге барады. Міне сол мақсатта 1740 жылы Ресей бодандығын қабылдайды. Одан кейінгі кезеңдерде Қытай мемлекетінің бодандығын қабылдауға мәжбүр болады. Әрине, бұл әрекеттердің барлығы қалай да болса қазақ елінің біртұтастығын, тәуелсіздігін, егемендігін сақтау бағытында, мақсатында болғандығын түсінуіміз керек. Міне Абылай ханның осындай іс-әрекетіне байланысты Левшин былай деп көрсетеді. Жауын сұсымен де, күшімен де сескендіре отыра, ол өз қалауымен біресе Ресейдің, біресе Қытайдың бодандығын қабылдауға мәжбүр болғанымен шын мәнінде ешкімге де бой ұсынбаған тәуелсіз басшы болды деп айтады. Біз бұдан қандай мәселені байқаймыз? Яғни Абылай хан екі алпауыт елге бодан болғанына қарамастан, ол бодандықты елін сақтау үшін ғана жасағандығын әйтпесе, оларға шын мәнінде қол қосып бас ию мақсаты болмағандығын көрсетеді. Екі елмен арадағы байланысы кейін жоңғарлар басып алған Алтай мен Тарбағатай өңіріндегі қазақ қоныстарын қайтып алуға жағдай жасайды. Міне осы іс-әрекеттері арқылы көптеген жағдайда Абылай өз хандығының, өз халқының бірыңғайлығын я тәуелсіздігін сақтап қалу жолында әрекеттер істейді. Жалпы Абылай ханның жеке басына тоқтала өтетін болсақ, ол өткір ойлы, терең білімді шешен болған, бірнеше түрік халықтарының және де парсы, қытай, орыс тілдерін білген және жетік білген. Абылай ханның мемлекет қайраткері есебінде я Қазақ хандығының басшысы ретіндегі бір көрегендігі, я оның бір тарихи тұлғасының көрінісі 1750 жылдары жоңғар мемлекеті саяси дағдарысқа ұшырап әлсірегенде ол елге шапқыншылық жасамағандығында. Себебі Қытай империясы мен Қазақ елінің арасында буферлік рөл атқарған жоңғар хандығының мүлдем жойылуы неге әкеліп соғатындығын Абылай түсінеді. Міне сондықтан да жоңғарлардың Қытай басқыншыларына қарсы ұлт-азаттық күресін қолдайды. Бірақ өкінішке орай қалмақтар, жоңғарлар ауыз бірліктен айырылу нәтижесінде 1756-57 жылдары Сил империясы жоңғар мемлекетін жойып халқын қырып тынады. Абылайды өзінің жаулары да құрметтеген. Соның бір көрінісі Қалдан Сереннің Абылай жөнінде ол, яғни Абылай заманынан 100 жыл бұрын ерте туды. Бүкіл әлемді билеу қолынан келеді
деген пікірді тегінен тегін айтпағаны түсінікті. Міне осы мәселеге байланысты орыс деректерінде Абылай ханның тұтқынға түсіп қалған кезеңде оған жоңғарлардың көзқарасы қандай болғандығы, түрлі сый-сияпат беріп оны босатқандығы жөнінде келтіреді. Міне біз бұдан, яғни Абылай ханның жалпы тұлғасын, тарихи тұлғасын, оның қолбасшылық, ел басқарудағы іс-әрекетін мойындаған жауларының сондай мысалға әрекеттерге барғандығын мойындаған көреміз. Жалпы 18-ші ғасырдың орта кезінен бастап елінің тыныштығы, бейбіт еңбек етуін қалаған Абылай хан көптеген игі шаралар жүргізеді. Соның бірі ол елдің отырықшылыққа көшуіне ықпал етуі, я сол жолға итермелеуін айтуға болады. Сол сияқты Абылай ханды құрған кезде хан жанында кеңес болған, оған барлық жүздердің өкілдері қатысып, көптеген хандықтың алдында тұрған мәселелерді бірлесіп шешкен. Сол сияқты көптеген мәселелерді 300-дің бас көтеретін адамдарымен ақылдасып отырған. Міне осы әрекетінен біз Абылай хан кезіндегі хандықты басқаруда дала демократиясына келетін мысалға нышандарды байқаймыз. Абылай ханның тағы бір үлкен атқарған іс-әрекеті ол сауда-саттық мәселесіне көңіл аударғандығында болып саналады. Бұрын айырбас сауда тек қана Орынбор арқылы жүргізілетін болса, 1760 жылдардан бастап Троицкий, Семейде, Қызылжарда жүргізілетін болды. Сол кезеңде Ертіс өзенінің сол жағын бойлай шығысқа Қытайға қарай Абылай жолы атты сауда жолы салынды. Қазақ хандығы мен Қытай арасында сауда-саттық жоғары дәрежеге көтерілді. Тарбағатай, Құлжада жәрмеңкелер ашылды. Олар қазақтарға малын, қолөнер бұйымдарын Қытай тауарларымен айырбастауға мүмкіншілік тудырды. Және Ресей мен Орта Азия мемлекеттеріне де Қытаймен сауда қарым-қатынас орнатуға жол ашты. 1771 жылы 300-дің өкілдері жиналып, Абылайды бүкіл қазақтың ханы етіп сайлайды. Оның хан атағын Қытай императоры да, орыс ақ патшасы да бекітеді. Міне осы іс-әрекеттерден екі елдің билеушілері Абылайды белгілі бір дәрежеде қазақ хандығының үлкен басшысы, беделді басшы екендігін мойындады деп айтуға болады. Міне осындай жағдайда Абылай хан өзінің ішкі сыртқы саясатында ешкімге жалтақтамай дербес мысалға саясат жүргізе алды. Қытай елінің мысалға жоңғарларды қырғынға ұшыратып олардың тарих сахнасынан кетуін ұйымдастырған, я болмаса жүзеге асырған Қытаймен Абылай бірнеше рет дипломатия қарым-қатынастар орнату жөнінде әрекеттерге барады. Ол сол кезеңдегі жағдайды түсінеді. Яғни Қытаймен болсын, сол кездегі тағы бір үлкен мемлекет Ресей патшалығымен болсын, тату тәтті дипломатия қарым-қатынаста болудың үлкен рөл атқаратындығын түсінеді. Және осы бағытта еңбек атқарады.
resimin aradagı karmakatnasta o kançalıkta misalga Kazak yerlerinde türlü kabal bekinistleri salınıp jatkanda Kazak yerine işkerliği yenip jatkanda sol kezeñinin özinde parasatlı akıl oyumen belgili bir derecede ol eldermen karmakatnasta bebit karmakatnasta ornatuu jolunda көп еңбек сіңіреді. Олардың мысалға кез келген жағдайда қарулы күш қақтығысында олардың күші басым екендігін түсінеді. Елдің тыныштығын сақтау, бейбіт өмірін сақтау жолында ол әр уақытта іс-әрекетте болады. Мысалы 18-ші ғасырдың 70-ші жылдары Түркістан аймағына тұратын қазақтарға Kırgızlar şaup mal jandarın aydap ketken kezinde Abılay Khan 1779 yılları askerlerimen Kırgızlardı talkandaydı, başını kolga tüsüredi. Ek arada kelisim jasasu arkılı endigi kezekte Kırgızlardı Kazak yerine yenuüne üzüldü kesili tıyım salınadı. Sol siyakta Taşkent aymağın на өзінің ықпалын жүргізеді. 1780 жылдардың қарсаңында Ташкентті бағындырады. Ол жаққа өзіне алым-салық төлеп тұруға міндет жүктейді. Абылай хан 1781 жылдары Түркістанда қайтыс болғандығын білеміз. Және ол Қожа Ахмет Яссауи мешіт жанында жерленеді. Дегенмен Абылай хан көз тірісінде Қазақ елінің мемлекетін тұрақты болуын тарихи жағдайын жасап үлгермеді деп айтамыз. 1781 жылы Абылай хан дүние салғаннан кейін еліміз немесе Қазақ хандығы қайтадан бөлшектеніп ыдырай бастады. Сонымен бірге Қазақстанның тәуелсіздігі жойыла бастады. Ендігі кезекте Қазақ елі біртіндеп Ресей отарына айналды. Міне түйінге келе Абылай хан ханды құрған кезеңде Қазақ елінің белгілі бір дәрежеде бейбіт, тыныш өмір сүргендігін көреміз. Бұл жағдай Абылай ханның өзінің жеке басының ерекшелігіне қолбасшылық, ел басқару қайраткерлік ерекшелігіне, мәмілегерлік ерекшелігіне байланысты қалыптасқанын айта аламыз. Бірақ дегенмен Абылай хан қайтыс болғаннан кейін Қазақ хандығы қайтадан ыдырап, алдағы уақытта Ресей империясының отарына айналды деп айтамыз. Бүгінгі сабағымыз болды. Көңіл қойып тыңдағандарыңызға рахмет.